Саламатсыздар ма, студенттер. Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлардағы тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы ерте темір дәуіріндегі тайпалық бірлестіктер, сақтар және савроматтар деп аталып. Мұнда қарастырылатын сұрақтар Евразия аймағындағы тайпалық одақтардың құрылуының тарихи алғышарттары, және біздің заманымыздан бұрынғы 7-4 ғасырлардағы тайпалар және олардың қоныстануы туралы таза деректерге талдау жасаймыз. Келесі мәселе Қазақстан мен Орта Азиядағы сақтар тайпалық бірлестігі туралы және батыс Қазақстандағы савромат сарматтар туралы қарастыратын боламыз. Енді жалпы біз өткен сабақта естеріңізде болса қола дәуірінде Қазақстанды қарастырдық. Қола дәуіріндегі алғашқы адамдар өміріндегі өзгерістер, олардың рулық қауымдық құрылыстың күшеюі, өндірушілердің дамуы мәселесі сөз болған еді. Енді бүгінгі сол қола дәуірінен кейінгі жалғасқан ерте темір дәуіріндегі алғаш Қазақстанның ежелгі тұрғындарының өмірінде қандай өзгерістер болды, қандай мәселелерге назар аударылады, сол туралы айтатын боламыз. Сонымен қола дәуіріндегі басқаша тайпалар біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықтың басында қоғамды құрылымның ескі рулық деп алмастырды. Яғни рулық қауымның орнына енді тайпалық құрылым алмасты. Рулар тайпаларға бірікті. Бұлардың қалыптасуында өндірушілердің сол заманға сай дәрежеде мықтап өсуі себепші болды. Ал өндіргіш күштер ол қалай өндірушілер қандай өзгерістерге алып келетін болса, халықтың жартылай көшпелі және көшпелі мал шаруашылығы көшуіне, қола металлургиясының дамуына, темір өңдеудің жаңа әдістерге еруге байланысты. Туыстас тайпаларды тайпалық одақтарға бірігуге алып келген мынадай факторларды атап өтуге болады. Біріншіден, мал жайылымдарын тиімді пайдаланып, оларды жеке рулық тайпалық топтарға бөліп берудің экономикалық қажеттілігі туындады. Екіншіден, өзінің малы мен жайылымдарын қорғауға ұмтылу. Міне осы әрекеттер тайпалардың одақтарға бірігуіне алып келді. Бұдан басқа жеке отбасылық меншіктің ұлғаюы негізінде мүліктік теңсіздік күшейіп, әскери ақсүйектер тобы бөлініп шықты. Олар экономикалық және әскери жағынан неғұрлым күшті тайпалық одақтарды біріктіруші күш болды. Яғни бір тұтас одаққа кірген тайпалар мәдени шаруашылық жағынан өзара жақындаса түсті. Соның нәтижесінде материалдық және рухани мәдениеттің бүкіл тайпалық одақ үшін ортақ үлгілері жасалды. Мінекей байқап отырғандарыңыздай, сонымен әлеуметтік ұйымдасуда ерте темір дәуірінде осындай өзгерістер болған екен. Қола дәуіріндегі басқаша тайпалар біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықтың басында қоғамдық құрылымның ескі рулық түрін ауыстырды деп жаңбыз айттық. Енді бұл осы өзгеріс әрине бұлардың тек әлеуметтік ұйымдасып қана қоймай, олардың белгілі бір дәрежеде шаруашылығының дамуына өзінің ықпалын тигізген екен. Келесі мәселе бізде осы ерте темір дәуірін мекендеген тайпалар туралы және олар туралы деректер. Жалпы ертедегі тайпалық бірлестіктер туралы деректерді біз бірнеше топқа бөліп қарастырамыз. Көне парсы дерегі, көне грек латын деректері немесе бұларды антикалық деректер дейміз, көне қытай дерегі, түрік дерегі көне және араб парсы деректері болып ажыратылады. Алдарыңыздағы сурет бұл мынау парсы деректері, яғни Керманшах картасындағы Ирандағы 1-ші дарийдің кезінде жазылып қалған жазба. Бұл тасқа ойылып жазылған жазба, немесе бекесу жазбасы дейміз. Бұл жазбада сол дарийдің кезіндегі білесіздер, парсы патшасы дарий. Жалпы бұл дарийді парсылықтарда дарийге сақтар туралы деректер қайтқан жүрдейтін болса, әрине сіздерге белгілі парсылар мен сақтар арасындағы соғыстар болған болатын. Осы сол соғыстардан кейін парсыларға, гректерге сақтар туралы деректер жетті. Ал мына жартастағы жазбада бұл негізі 3 топқа бөлінеді. Біріншісінде сол дарийдің өзінің өсиеттері, екіншісінде жорықтары,
жаулап алған жерлері туралы айтылады, үшінші және өзі туралы айтылады. Міне, бұл жазба күні бүгінге дейін сақталған. Сонымен біздің замамыздан бұрынғы бірінші мыңжылдықтың орта шенінде қазіргі Орталық Азия мен қатты сақтар, қатты жауынгер одақтары мекендеді, бұларды сақтар деп атады. Ассирия деректемелерінде сақтар туралы алғашқы мәліметтер сонымен біздің замамыздан бұрынғы 640-649 жылдары айтылады. Бізге белгілі зарастризмнің қасиетті кітабы Заратуштра, иә? Заратуштра діні бар ғой, соның қасиетті кітабы Авеста. Бұнда да турлар деп аталады, сақтарды турлар деп сөйлейді. Ахемен әулеті кезеңіндегі сынақ жазуларында олардың үш тобы туралы сөз болады. Бізге белгілі ол да хаумаварға сақтары, яғни хаум тұсында емдейтін, тиграхауда сақтары, яғни шошақ бөрікті сақтар, және парадарая сақтары кемедің ары жағында сақтар. Ол жазба сонымен Ахемен әулеті кезіндегі сынақ жазуларда таралған. Одан кейінгі жағымен жоғарыда сөз болды гректердің, яғни грек жазба деректері Геродот және басқа да көне заманның тарихшылары. Олар сақтарды Азия скифтер дейді. Солтүстік Қара теңіз өңірі мен алдыңғы Азияның көшпелі сақ скиф тайпаларына байланысты аталған. Алғашқы екі топ туралы Геродот айтады, бұларды ол Амурия сақтары немесе Артакарибанция сақтары деп атаған болатын. Алдарыңызда міне сақтардың орналасуы, сақтар тайпалық құрылысының орналасуы беріліп отыр. Енді бұл сіздерге оқытамыз. Енді осы сақтардың орналасуы жайында грек жазба деректері не дейді? Массагет Ексат тайпалары дейді, көк теңіздің, яғни Арал теңізінің солтүстігі және шығыс солтүстік өңірі Сырдарияның оңтүстік алқабына орналасқан деп келтіреді. Қараңыздар, міне Арал теңізінде отырған дайлар немесе дахилар тайпасы Сырдарияның төменгі жағында көк теңіздің қолтығында орын тепкен. Каспийлер тайпасы Каспий теңізінің шығыс жағалауын мекендеген. Памир Алтай тауларының солтүстік шекараларынан бастап Тянь Шань тауларын басып өтіп шығыс солтүстікте Алтайдың сеңгеріне дейінгі солтүстікте Балқаш көліне және Шу өзенінің аяғына дейінгі батыста Талас өзенінің жағалауына дейінгі жерлерді алып жатыр. Бұдан кейін сидондар тайпасы сіздерге белгілі. Қазіргі міне картадан көрініп тұрғандай орталық Қазақстан іле және Шу өзендерінің өн бойын оның шығыс жағындағы Тарбағатай тауына дейінгі созылған алқапты мекендейді. Ал Москва тайпасы сидондары солтүстік жағында және шығыс солтүстік жағына қарай орналасқан Алтайдың батыстағы сеңгеріне дейін жүзеге алып жатыр. Сарматтар мен Савраматтар тайпасы бізге белгілі Каспий теңізінің терістігінде яғни Еділ өзеніне Еділ жайық аралығын орналасқан. Жаңа мен басында енді бұл орналасуы жайында айтылған деректер мына жерде барлығына тоқталмадым. Жалпы деректерді семинар барысында айтасыздар. Жаңағы Ахемейті жазба деректері туралы деректерді қысқаша жаңа айтуға да айтылғандардың туралы мәліметтері. Енді мына жерде сіздерге бір үзінді беріп қойдым. Геродоттың тарих атты еңбегі бар, 9 томдық деп айтады, ол негізі 9 бөлімнен тұрады. Және ол бір еңбектің ерекшелігі бірнеше мақамдарға бөледі. Сонда осы 4-бөлімінде сол 9 бөлімнен осы сабырматтар, сақтар, сидондар туралы, олардың дәстүрі, олардың территориясы туралы мынадай деректер тұр. Оны өз беттерінше қарап танысасыздар. Бұны семинар сабағында да айтқан болатын да бірінші сабақта естігенде болса. Сақтардың жалпы қысқаша саяси тарихын айтып кетейік. Яғни сақтардың білеміз Ахемейттер әулетімен соғыстары болды. Кирдің және сақ патшайым Таймириспен арасындағы соғыс 530 жылдардың заманымызға дейінгі. Таймирис пен Кирдің арасындағы шайқасты білесіздер, ондағы басты оқиғалар, Таймириспен Кирді жеңуі, одан кейін бірінші Дарийдің соғыстары, бірінші Дарийдің сақтарды бағындыруы, сақтарды оларға алым салық төлеуге міндеттеуі, кейін сақ жауынгерлерін қарсы соғыстарға қатысу үшін көндіруі,
сөйтіп қарсы әскердің құрамына кірген сақтар Мысыр мен Грециядағы соғысқа қатысқандығы туралы деректер бар. Термополь маңындағы айқаста тілге түсіп Палатей жанындағы шайқаста жаужүрек батырлықтың небір үлгісін көрсеткен көрсеткендігі туралы да деректер жетеді. Одан кейін Александр Македонский әйгілі, оның Орта Азияға шабуылы, яғни соғдың астанасы Марканданы басып алуы, одан әрі Сырдарияға келіп, бірақ бұл дарек бұл жерден әлінен қарай кейін қарай шегінуі, сақтардан жеңіліс табу туралы жеңілгендігі туралы да білеміз. Және біздің заманымыздан бұрын 3-ші ғасыр, біздің заманымыздың 3-ші ғасыр аралығында осы халықаралық тарихта үлкен ықпал болып отырған Парфия мемлекетінің құлауына, грек фактор патшалығының талқандалуына да, Кушан империясының құрылуына да сақтардың белсенді өз қосқандығы белсенді өз қосқандығы айта аламыз. Келесі бізде соңғы мәселеміз бізде сабраматтар туралы еді. Сабраматтар, сарматтар туралы деректерге келетін болса, негізінен сабрамат, сарматтар тайпалары түркі халықтарының қазақ ұлтының қалыптасуына тарихына тереңіз қалдырған алғашқы мемлекеттік бірлестіктердің бірі. Көптеген уақыт бойы сабраматтар тайпалардың тарихи отаны белгісіз болып келді. Соңғы археология зерттеулердің нәтижесінде сабраматтар мәдениетінің ошағы біздің заманымыздан бұрынғы төменгі Еділ мен Жайық алабы екені анықталды. Сарматтарды тарихи деректерде біздің заманымыздан бұрынғы 8-ші ғасырда сабраматтар деп атаған. Ал біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда сарматтар деп аталады және олар күшейеді, басқа тайпаларға осы есім жасап үстемдігін өзіне бастайды. Жазба деректер мен соңғы археологиялық материалдар бойынша сабраматтар солтүстік қара теңіз кейптеріне туыстас тайпалар бірлестігі болған. Геродоттың жазуынша сабраматтар жауынгер әйел амазонкаларға туып алдымен скифтермен соғысып артынан олармен туыстасып танайыс арқылы еділге кеткен деген дерек береді. Сабрамат этнонимі тайпа атауы және мәдениеті мен тілі жағынан туыстас тайпалардың үлкен тобын біріктіретін ұғым ретінде қолданылған. Страбонның айтуынша сабраматтардың құрамына кіретін аорттар оңтүстік оралдан шыққан. Сабраматтардың саяси тарихындағы басты оқиғаларды атап өтейік. Бұны сіздер семинар барысында тағы да жан жақты талқылайтын боласыздар. Диодор, үлкен Плиний, Полибий деректерінде сабрамат сармат тайпалары Орталық Азия мен Қара теңіз өңірі мәдениеттерін байланыстырушы деп сипатталады. Сабрамат тайпалары батыста Қара теңіз жағалауында скифтермен көршілес тұрды. Олармен сауда жүргізді, әскери одақтар құрды, әскери қақтығыстарға түсіптірді. Оңтүстікте сақтар мен сабраматтар ахеменит уақытына дейін ақ үлкен Хорезм жаңа айтылғандай Бактрия патшалығы Ассирия мен Мидия ал біздің заманымыздан бұрын 6-шы ғасырдан бастап Персия секілді мемлекеттермен байланыста болды. Сабраматтар біздің заманымыздан бұрын 4-шы ғасырдан бастап батысқа жол жаю басталады. Біздің заманымыздан бұрын 330 жылы Қара теңіз скифтерінің атақты патшасы Атейдің қайтыс болуы бұл елдегі скифтер арасындағы саяси экономикалық дағдарысты алып келеді. Сөйтіп осы кезде пайдаланған сабраматтар скифтермен шайқаста оларды жеңеді. Сөйтіп біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырға қарай Қара теңіз скифтерінің патшалық аумағына сабраматтардың билігі орнайды. Соғыс өнерін жақсы меңгерген олар Рим мен әскери қақтығыстарға дейін барып тұрған. Император Август тұсында Рим әлемінің қақтығысындағы 24 облыстың 9-шы Сарматия деп аталған. Страбонның географиясында мұнда біздің заманымыздан бұрын 65-25 жылдары Язык, Роксолан, Аор, Сирак сияқты сармат тайпаларының аты беріледі. Қазіргі ғылымда алдыңғы екеуін Европалық, яғни Язык пен Роксоланы Европалыққа деп, ал кейінгі екеуін Азиялық сарматияға жатқызады. Сабраматтардың скифтердің жерлеріне өтуі одан кейін олардың бір бөлігін Европаға қоныс аударуына алып келді. Антикалық дерек көздерге қарағанда біздің заманымыздан бұрынғы 4-ші ғасырдан бастап Донның төменгі ағысы Қара теңіздің солтүстік жағалауының бір бөлігі де сарматтарға қараған. Жалпы сарматтардың қоғамдық құрылысы туралы айтып беретін болсақ, әрине бұл кезеңде алғаш қоғамдық құрылыс отырып мүлік теңсіздігі шықты, жаңа жоғарыда сөз болғандай әскери демократия жетілді, яғни әскери көсемдердің рөлі жоғары болды және әскери демократия әйелдерге де қатысы болды. Яғни әскери демократия деп отырғанымыз барлық әскерлердің осы соғыс мәселесіне араласуы,
Және сарамат көсемдерін, әскери көсемдерінің жоғарғы рол, қоғамдағы жоғарғы ролінің болуы деп сипаттаймыз. Сарматтардың шаруашылығына келетін болса, негізінен көшпелі мал шаруашылығымен айналысты. Жылқының тебіндеуін үйренген түрі және жылқтарға мінетін қазандықтар өткізілді. Батыс сарматтар отырықшылық салтқа көшті дейді, яғни бір бөлігі отырықшылыққа айналысты. Сарматтар өңірінде аңшылық басты рөл атқарды, зергерлік өнерді жоғары дамыды. Яғни бұл 3-5 ғасырларда полихромдық стиль дамиды. Алтынды кеңінен қолданған, көбіне алтын қолданылады. Жиі кездесетін түрлі түсті тастар мен безендіру, инкрустация, зерлеу, оқа жүргізу, жалату сияқты тәсілдері болды. Бұл өнер Моңғолиядан, Орта Азиядан ғұндардың келуімен байланысты тараған дегенде пікірлер бар. Бұл әшекейлер ол еркін солтүстік жағында шілікті және орталық қазақстанда жыланды жерлерінде табылды. Батыс қазақстанның жерлеу ескерткіштерінің ерекшеліктерін атап өтетін болсақ, обалардың ішкі құрылымы көбінесе ағаштан жасалған, қабірлер әртүрлі түрде кездеседі, төртбұрышты, дөңгелек, қопақ. Обаға бірнеше адамды бірнеше деңгейде жерлеу рәсімі тән болып келеді. Мінекей бүгінгі дәрісте біз қысқаша осы ерте темір тайпалық бірлестіктері тақтар мен сабраматтар және олардың тарихи олар туралы деректер саяси тарихы қоғамдық құрылысы туралы және осы тайпалардың ерте тайпалық бірлестіктердің құрылуының тарихи алғы шарттары мәселелерін қарастырдық. Мынадай сұрақтар сіздерге беріліп отыр. Біздің заманымыздан бұрынғы 4-5 ғасырларда тайпалар және олардың қоныстануы жөнінде қандай жазба деректер бар? Геродоттың деректеріне талдау жасаңыз, Геродот жазбаларында тайпалардың территориялы орналасуы жайында қандай мәлімет бар? Темір дәуірінде тайпалық бірлестіктердің мәдениеті қандай сипатта болды? Тақтардың парсылармен соғысы қай жылдары болды? Оның нәтижесі қалай болды? Сабраматтар қандай елдермен саяси әлеуметтік қарым-қатынастар орнатты? Сармат қоғамындағы әскери демократияның мәнісі деген сияқты мәселелерге көңіл бөлетін боламыз. Осымен балалар дәрісім аяқталды. Жақсы, сау болыңыздар.